Сәлем достар, біз бүгін жер планетасы жайында айтатын боламыз. Достар, біздің өмір сүріп жатқан планетамыз жер шары деп аталады. Жер шары доп сияқты дөңгелек, әрі ол ғарышта жүзіп жүрген алып шарға ұқсайды. Жер шарында біз яғни адамдар, жануарлар, құстар мен балықтар өмір сүреді. Жер шарының бетінде көк түстер өте көп, ол теңіздер мен мұхиттар. Ал жасыл, сары қоңыр түстер олар құрлықтар. Құрлықта ормандар жайқалып өседі, таулар, қалалар мен ауылдар орналасқан. Ал суда сан алуан балықтар мен дельфиндер, үлкен киттер жүзіп жүреді. Жер шары бір орында тұрмайды, ол үнемі айналып тұрады. Жер күнге қараған кезде, яғни бізде күндіз таң атады, дала жарық болады, жылы болады. Ал жер күннен теріс айналған кезде түн батады, сол сәтте аспанда ай мен жұлдыз жарқырайды. Жерді айнала біз көрмейтін, бірақ өте маңызды ауа қабаты бар. Ол ауа бізге дем алуға көмектеседі, әрі жерді суық пен ыстықтан қорғайды. Егер ауа болмаса, адамдар да, жануарлар да өмір сүре алмас еді. Жер бізге таза су сыйлайды, дәмді тағам өсіреді, әдемі табиғат береді. Сондықтан жерді жақсы көру керек, қоқысты жерге тастамау керек, ағаштарды сындырмау керек, суды ластамау керек. Бәрі де жерге қамқорлық жасаудың белгісі. Өйткені жер шары біздің ортақ үйіміз. Сондықтан балақайлар, жер шарын бірге қорғайық. Жер шарын таза ұстайық. Достар, бұл шығарылым сендерге ұнаған болса, лүпіл басып, комментарий қалдырып, каналға жазылуды ұмытпаңыз.